Ішкі істер министрлігі кинологиялық бөліністерінің қызметкерлері заң және тәртіп қағидасы аясында елдің барлық аумағында есірткі құқық бұзушылықтарын анықтау бойынша жедел профилактикалық және рейдтік іс-шараларды жүргізуге қатысады. Мәселен, Солтүстік Қазақстан облысында жүргізуші күдік туғызған автокөлік тоқтатылды. Виола лақап атты қызметтік іздестіру қолдана отырып, көлік құралын тексеру барысында салмағы 30 граммнан асатын мефедрон есірткі заты табылды. Ұсталған адам есірткі жасырушысы болып шықты. Тағы бір оқиға республикалық маңызы бар Алматы-Астана автожолында орын алды. Онда полиция қызметкерлері тексеру үшін көлік құралын тоқтатты. Тексеру барысында Тея қызметтік итінің көмегімен жалпы салмағы 11 килограммнан асатын гашиш есірткі заты тәркіленді. Қызметтік іздестіру иттердің жұмыс нәтижелері айтарлықтай. Ағымдағы жылдың 2 айында ғана қызметтік иттердің көмегімен 100-ден астам есірткі құқық бұзушылығы анықталды. 600 килограммнан астам есірткі, оның ішінде 48 килограмм синтетикалық есірткі тәркіленді. Ішкі істер министрлігінің кинологиялық бөліністері азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ете отырып, есірткі қылмысына қарсы күрес бойынша жұмысты жалғастыруда.